Көке, палуан көке, келіңіз, Естай көке. Мына Өмірбек өткізіп жатқан тойың құтты болсын. Құда қаласа, ата-бабалар қолдап, қоншап, құда қаласа, тойын той қыласып, тойдан кенде қылмай, өткізіп жатқан қызығын көремей. Көтер. Бір той қыласып. Есім ханға ауысты көкпар. Көтер, терминатор. Құда қаласа, тойларын той қыласып, тойдан кенде қылмай. Мынау қайшыл ата-аналарға қолдай берсін, ей. Өмірбек, сиыр қатты шеріп кетті. Аумин, Аллаху акбар. Байырғы палуан ел ағасы төменгі мәре. Мінекей, палуанға, шабандозға 25 мың теңге, ат егесіне 25 мың теңге. Шілмембет атаның ұрпағы. Алматы қаласының тұрғыны. Шымкент қаласы 112-ші кварталдың тумасы тұрғыны. Шілмембет Нұрбол мырзаның қара желі атты тұлпарымен төменгі мәрені Асланбек палуан салса, көп жасар көкемнің баласы. Қайшылы Ғани палуанға ауысты көкпар. Алтын төбе. Төменгі мәреге 50 мың теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәреге бір өгіз, 2 қой, 5 серке, 1 кілемді келіп аласыздар. Талғат Құсанов 5 мың теңге, Атай 10 мың теңге. Алладан не тілесең, Алла тілегіңді қабыл етсін. Ортаны ашып тұрыңыздар. Жақсы той болсын, айырмайыз. Осындай тойдан келген болсын. Палуандар аман есен сүрінбей жүрмей үйлеріне. Турала, турала, Дөнен Бақыт палуан ағамыз. Турала, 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 кіргіз, кіргіз, кіргіз. Таста, еңкей. Турнияз палуан көке, берген батаңыз қабыл болсын. Мінекей, Тутаңбалы орынбасар атамыздың, Тутаңбалы орынбасар атамыздың баптауындағы, мінекей, Нұрлан ағамыздың баптауындағы Айқай 25. Дөнен Бақыт палуан ағамыз. Бақыт аға, бер жағындасаңыз, Бақыт аға. Өз ақыр жағында беремін деп тұр едім, беріп кетіп қалдыңыз өзіңіз. Келіңіз. Бақыт аға, міне микрофонды алып, мына Өмірбек көкеме бір тілегіңізді айтып кетсеңіз, аумин. Ассалаумағалейкум. Ат сүйер қауым. Өзіңіз жақсылар. Өмірбектер бүгін аталарына ас беріп жатыр. Балдарға бата беріп жатырмыз, солай ғой. Қошай, мына ораза айында құтты болсын. Енді біз бәрібір аттың дүбіріне шыдамайтын қазақпыз ғой. Рахмет, Алла ниеттеріңізді қабыл етсін. Аумин, Аллаху акбар. Барекелді. Жоғарғы мәре 50 мың теңге салым болатын Дөнен Бақыт палуан ағамыз, Тутаңбалы атаның ұрпақ, Қосағаштан келген ел ағасы, байырғы палуан көкеміз Орынбасар. Орынбасар көкеміздің Айқай 25-пен салса, мына теліміз Бақыт аға. Төменгі мәрені Сайділлә бабамыздың немересі, Оймауыт атаға жиен. Мінекей, Бөгежел атаның ұрпағы, Нош палуан ағамыздың баласы, Әзірет, Әзірет, Қазығұрт ауданы Көкібелден келген Игілік ағамыздың, Игілік ағамыздың атымен салды. Бір өгіз салымға. 15-ші мәрені барып аласыздар, 16-шы мәрені келіп аласыздар. Есім палуан, Құлшығаш Есім палуан түскен аттың егелері. Келіп аттарыңызды алсаңыздар.